Сіздер ме оқушылар, бүгінгі тақырыбымыз секіру, лақтыру дағдысын дамыту. Сабағымызға қойылған мақсат өзінің және өзгелердің шығармашылық қабілеттерін бағалау және талдай білу. Оны шешудің қарапайым балама жолдарын ұсыну. Әрі қарай жаттықтырушы қалай жаттығу жасау керек екендігін көрсетіп өтеді. Сәлеметсіздер ме оқушылар. Бүгінгі біз сабағымызды бастамас бұрын жалпы дамыту жаттығуын орындаймыз. Жалпы дамыту жаттығуын орындар кезде техникалық қауіпсіздікті сақтаймыз. Яғни үй жиһаздарынан алыс тұрамыз. Жалпы дамыту жаттығуы бастапқы қалып, негізгі тұрыс, аяғымыз иық деңгейінде, қолымызды белге қоямыз, басымызды оңға екі рет, солға екі рет бүгеміз. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Жаттығуымыз аяқталды. Оқушылар, бұл жаттығуды кемінде 3-4 рет орындаймыз. Келесі біздің жаттығуымыз иығымызға арналады. Бастапқы қалып, негізгі тұрыс, аяғымыз иық деңгейінде, қолымызды иығымызға қоямыз. 1, 2 алдыға, 3, 4 артқа айналдырамыз. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Жаттығуымыз аяқталды. Келесі жаттығуымыз. Аяқ иық деңгейінде, сол қолымыз, оң қолымызды иығына қоямыз, қолымызды айналдырамыз. 1, 2, 3, 4. Сол жаққа. 1, 2, 3, 4. Бұл жаттығуларды 3-4 рет орындаймыз. Келесі жаттығуымыз. Қолымыз белімізде. Белімізді оңға 4 рет, солға 4 рет айналдырамыз. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Жаттығуымыз аяқталды. Келесі жаттығуымыз. Қолымызды айқастырамыз. 1 дегенде оң аяққа тигіземіз. 2 дегенде сол аяққа, 3 дегенде аяғымыздың ортасына, 4 дегенде тұрамыз. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Бұл жаттығуды да 3-4 рет орындаймыз. Келесі біздің жаттығуымыз аяғымызға арналады. Аяғымызды 2 дегенде кеңірек ашамыз. 1 дегенде оң аяққа отырамыз, 2 дегенде тұрамыз. 3 дегенде сол аяққа отырамыз, 4 дегенде тұрамыз. 1, 2, 3, 4 ойлы. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Жаттығуымыз аяқталды. Келесі жаттығу біздің лақтыру жаттығуына арналады. Бұл жаттығуды доппен немесе үй жағдайында допқа ұқсас заттармен орындаймыз. Бірінші жаттығуымыз бастапқы қалыптарымыз допта кеуде тұсынан лақтыру. 1, 1, 1, 1. Алға тіке орындау. 1, 1, 1, 1. Келесі, оң жаққа атқан лақтыру. 1, 1, 1, 1. Жаттығуымыз аяқталды. Келесі жаттығуымыз секіру жаттығулары. Сол аяқпен 5 рет, оң аяқпен 5 рет секіреміз. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Жаттығуымыз аяқталды. Оқушылар, бұл жаттығуды кемінде 3-4 рет қайталаймыз. Енді демімізді қалыпқа келтіреміз.